Сәлем, роднойлар! Бүгін сендермен Сека KZ және бүгін BMG Drive ойынын ойнайтын боламыз. Бүгін біз ой, не болып кетті мына камерасына. Бүгін біз мынандай үлкен таудан түсетін боламыз. Мынау әлемдегі ең қиын жол. Мына жолдан не қатты да жүре алмайсың, не озу да қиын болады бір-бірінен. Дрифт та жасау қиын болады. Туна үйшіктерге дейін жарысатын боламыз. Так, бізде 7 машин бар. Ол мынандай розовый Мерс, мынандай жасыл Lexus бар. Мына камерасы сәл асықпай алайыншы. Так, мынандай Мерс бар. Слишком аз, так, күте тұрың, достар. Сәл күтің. Мынандай Мерс бар, Брабусынан мен дейтін боламын. Содан кейін мынандай Nissan GT-R бар, ақ қара дискмен. Содан кейін Audi бар, қызыл. Мына Audi әдемі, иә, достар. Мына Audi ұнаса лайк басыңдар. Мына мынандай Mercedes бар, спорт Mercedes, спорткар, екі есікті, және мынандай BH ұқсайтын ұқсас машин бар. Бұны BMW деп айтатын боламыз. Мынандай жасыл Lexus бар, сосын достар GS бар, 350-лік. Бұл да спортивный негізінде, достар. Мынандай Mercedes бар, сосын тағы да. Бастаймыз ба, достар? Ал кеттік. Так. Мына машинамды қойып алайын. Ал кеттік, достар. Басталды, таяқ жерге тасталды дейсің ғой, достар. Ал сендер, достар, о, қалай өтіп кеттім, достар, қара Audиден. Назаттап маған соғайын деп жүр, мені өткізбейін деп жүр. Так, асықпа, жай, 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 мына жақтан соқпаймыз, соқпаймыз. Мына Мерсте отқан Айбек что-то ішіп алған ба, қисық-қисық дейді ғой, озып кетейін, так, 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 соқпа маған, озып кетейін. Мына жерден аккуратно, абай болу керек мына жерден. Так, достар, сендер астындағы канал, менің каналыма тіркеліңдер, астында қызыл подписаться деген кнопканы басып, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңдар, достар. Мен комментарияны оқып, сендерге жауап қайтаратын боламын, достар. Сондықтан қазір видеоны тоқтата тұр да, астындағы қызыл подписаться кнопкасын басса, лайк бас, достар. Мен сендер үшін тағы да қызықты видеолар түсіретін боламын. Так, екі машинен оздым. Мына қызыл Lexus'те, жасыл Lexus'те қызыл қайда дейді екен, достар? О, асықпа, асықпа, асықпа. Мына іші әдемі екен, достар. Так. Жай, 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 ё-моё. Алдым, фарын талқан қылдым. Так, бүгінгі ойында кім жеңіске жетер екен, достар? Қай машина жеңіске жетеді деп ойлайсыңдар, достар? Комментария жазыңдар. Мен бірінші орын алуға тырысатын боламын, бірақ достар көріп тұрсыңдар, мына жол өте қиын. Өздерің көріп тұрсыңдар, бұрылу да қиын. Мына машинаны бір жерін қатты соқсаң, вообще жүрмей қалады, или аяғы қисайып кетеді. Менің мына алдыңғы аяғым что-то қисық, дұрыс бұра алмай жатыр мына жаққа қарай. Что-то мен бірінші орын алмайтын сияқтымын. Бірақ дегенмен до конца барамын мен, достар. Сендер үшін до конца бірінші орын алуға тырысамын, достар. Сендер лайк бас, каналға тіркеліп отырыңдар, достар. Так, асықпа, асықпа, мына жерден асықпа өтейік. Главный соғып алмайық, машина соғып алсақ, тұрып қаламыз бір жерде. Так, бірінші орында қызыл розовый. Розовый Мерс кетіп жатыр бірінші орында, екінші орында Nissan GT-R кетіп жатыр, үшінші орында Lexus кетіп жатыр. Мен төртінші келатырмын, достар. Так, жайлап озу керек, өстіп аналар соғысса қапталына озып кету керек мен, достар. Кішкене жақтан газовать етеміз, газовать етеміз, абайла. О, жоқ, достар. Ё-моё, машинам жүрмейтін болды ғой енді менің. Оңдап алайын. Так, күте тұрың. Достар, күте тұрың. Қазір жетіп аламын мен. Бірінші орын алу керекпін, себебі достар. Бірінші орын алу керек, бірінші орынға тырысамын, достар. Мына жай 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 соғып алма тек. Мә, аналар вообще ар жаққа кетіп қалыпты ғой, достар. Олар кілең шумахерлер ма, не пәле? Күнде осы жолда жүретін машиндер сияқты ғой. Кәдімгі қалай бұрылу керек, қалай істеу керек, бәрін біліп жатыр ғой, достар. Мен арамдық жасайын, достар. Арамдық жасамаса болмайтын сияқты. Мына жерден жолды кесіп өтейінші мен, достар. Так. Қара жолмен өтейін. Ходовкілер талқан болатын шығар, бірақ маған. Кішкене арамдық жасайын. Ой, ё-моё. Жай, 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 мына жақтан. Жай, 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 ё-моё. Жай, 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 жай. Жай, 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 мына жақтан жай өтейік, достар. Аяғы бір жерін түсіріп алармыз ка. Анар қайда келатыр екен? Мынау мына жақта келатыр, мынау мына жақта. Мына жерде келатыр. Ана жетіп алыпты ғой мен. Так, алдарынан шығайын, достар. О! Так. Мен шыға алмай жатырмын, достар. О, ана Lexus'ты қараң, достар, ұшып жүр ғой анау деген. Аспанда. О! Уақ, розовый мерс тұрып қалды. Так, өтіп кетеміз, асықпай өтеміз. Бамперлер шашылып жатыр. Бампер керек емес сияқты ғой. О, жасыл Lexus'те болыпты ғой, достар. Жасыл Lexus'те қалды. Ё-моё, достар, мен келдім. Мен келдім. Мен бірінші орын алдым ба, достар? Маған Nissan GT-R қайда? Ё-моё, тоқта, тоқта, тоқта. Ё-моё. Ё, роднойлар, мына машин езіліп қалды ғой вообще. Машин жүрмей қалды, достар. Мына машинді қараңдар, менің машинам талқан болды. Ё, мына ремонтқа да жарамай қалды ғой мынау, достар. Ана ақ GT-R қайда? Ол мына жақта келді. А, достар, мына GT-R бірінші келген. Машинасын да соқпағанын қараңдар, достар. Ё-моё, мынау Шумахер ғой. Мынау, получается, бірінші орын алды ма? Я, достар, мынау бірінші келді. Мына ақ GT-R бірінші келді, достар. Мен екінші келдім, значит, достар. О, екі де жаман емес, достар, енді. Екінші орында жақсы негізі. Мына қараңдар, достар, корабльге баратыр мына. Ақ жес. Ё, мына жақта сиырлар жүр ғой, мына қараңдар, достар. Сиырлар көрермен болып қарап отыр бізді. Сиырлар да қызық болып жатыр. Мына қара, бір сиыр тұрсын, қара. О, мынау соғып алып тіл көз тиді ау деймін, достар. Так, Nissan GT-R бірінші орын алды, достар. Ё-моё, мен екінші орын алып қалдым. Мен ойлап едім бірінші орын алатын шығармын деп. Мына қызыл Ауди тұрып қалды ғой мына жақта. Бензині бітіп қалды ма екен? Аварийканы жағып тұрып қалды. Мынау жарыспайтын бұл, жарыспаймын деді ау деймін. Мынауды қара, ё-моё. BMW ұқсайтын машина вообще аударылып қалыпты. Менің машинам вообще, достар, көретін жер қалмаған. Мына мерс әлі талпынып жатыр, мына қара, достар, жүре алмай жатыр мына. Мотор бәрі түсіп қалған. Lexus деп бензин бітті ма, или мынауда түтін шығып кетті ғой алдан, достар. Мына мерс әлі келатыр, мә, астына, мына Lexus'тың бампері жабысып қалыпты ғой астына. Мына қуанып жатыр, мына ұтты ғой, бірінші орын алды. Иә, достар, екінші орын алдым мен, сендер үшін бірінші орын аламын ба деп едім. Бірақ екінің өзі де орын. Сол себепті, достар, лайк басып, комментарий жазып, ең бастысы каналға астына подписаться деп тіркеліңдер, достар. Мен сендер үшін тағы да жақсы видеолар түсіретін боламын. Ал келесі видеода кездескенше, достар.